Құрмет көрермен, ет етке, сорпа бетке. Қазір біздің резиденттер ән шығаратын болады битке. Түсінгендеріңіздей, бұл бізде рэп батл айдары! Жігіттер сахнада. Рэп батл айдары әдеттегідей тақырып айтсаңыздар. Кезей мен, бай. Қадым, бейтіп отыр ғана бай. Он бақта ғана, кәләсіде отыратын кісі құсап шын. Кедей мен, бай. Ана қызды тыңдайық шын айтып отыр. Студенттер мен квартира беретіндер. Андай, нақты бір-біріне қарсы. На, бауырымыз. Грант Ник пен Плат Никті. Актер мен блогер. Блогер болды ғой. Кино түсіретіндермен телеграмға салатындар дейді. Красный, черный. Сортем. Красный, черный. Не, екі түс па? Мен қызылмын, сен қарасың деп тұрамыз ба, не істейміз? Неге арық семіз деп бізге қарап айтты? О, бізде бәрі арық қоғырсын, кім істейді ол? Иә. Кім қаяқта отыр? Бәріміз бір жақта боламыз, арықпыз ғой бәріміз. Yeah. Бауырым, просто екі сөз айта беру керек емес. Бір, yeah. Шамалы кейін отырып, бір мен екі десе. Ушы, дауысы қалып қалай? Қалай қалай? Мен ұзақ емес пе? Еше дауысы андай осы қалып. Yeah, ұзақ екен деді. Айтушылар, ұзақ. Қалай? Қалай? Курьер-заказчик. Курьер-мопедистер, да, кәдімгі? Ау, брат. Мақыл енді. Маған жағы курьер-заказчик дейтін ұнады. Шынымен қызықты тақырып қоя, қазір. Курьермен заказ бергенсіздер ма? Шапалығыңыздаршы, курьермен заказ берген жандар. Курьері кешікпелген жандар болса, тағы шапалық ұрсаңыздар. Бір-екі артық адам болама. Ал курьердің не екенін білмейтіндер шапалық ұрса, ап, бәрекелді. Сар немен кетпей жататындар ғой. Кет, курьерлер мен заказчиктер, иә? Бөлінейік. Қалай бөлінеміз? Бәріміз заказчик болып кеттік қой қазір. Біз заказчик болайық. Біз заказчик болайық. Біз заказчик қайтеміз. Әдемі бөлініп. Кет, қолай болса бізде рэп батл, курьерлер және заказчиктер. Йоу, йоу. Эй-йоу. Заказдарға әрең-әрең жетесіңдер, жарты сағат деп үш сағатқа жоқ болып кетесіңдер! Еееей! Сендер адам баласына сенбейсіңдер, негізі курьердің тамағын емес, курьердің мен жейсіңдер! Заказ берсек, я қазір 5 минутта жібереміз деп өтірігі әкетесіңдер. Әкелгеннен кейін тамақты суық қып әкелесіңдер! Тамақты үнемі... Сәтті деп әңгімен соясыңдар, біз заказ берген тамақты неге жеп қоясыңдар? Бір күні қолымызға түсерсіңдер, сендер заказ беріп, жататын жатып ішерсіңдер. Несіне қуанасы бала батыр, мә тамағын суып бара жатыр. Бірі келіп келместің кемесіне, екінші көрер әлі де жағада тұр. Заказ беріп, үйлеріңді просто бастарын қасейсіз, ал біз болсақ сол тамақты жаңбырда болсын, тасиымыз. Біз курьерлердің еңбегін бағалаңдар. Сендер үйде отырып жалқауланбай, сырттан барып тамақ алыңдар. Мен заказ берген бургерді тістемеңдер, міндетсінесіндер ма, істемеңдер. Бір-бірлерін заказдарды ұрламаңдар, бізге тапсырса келгенін кейін чиви сұрамаңдар! Чиви деген не? Клиентісі аризашылығы! Кешін сай. Мен клиент бұғынса аризашылығын таңтып атырым ғой. Неге ма, сен аризашылығын білдіресің? Кел, бата бекшейсі. Неге елжан аға күлдіресің? Жігіттер, бер жіберейін жазып алыңдар, керемет заказ, мына жігіттерге турт наказ! Кинода болады предпоказ! Тамақ тасып жүріп, темекі шекпеңдер, сосындай біздің натуральный сокты төппеңдер!
Сендер сыры бос әңгіме айтып қоймайсыңдар ма? Үйлеріңде әйелдерің болса да заказ беруге ұялмайсыңдар ма? Мен өзім тұрам. Ағылдайсың мына бургердің ет аз ба, өздерің ерінесіңдер түсінуге бірінші этажға. Мысықтар ай сайын тумайды, сендердің айдайтын мопедтерің қатты шулайды. Клиент отыр далада, екі қолы қалтада, тамақты апарып тұрғанда ұйықтатпапты мастар. Ураган! Болота мынау ураган емес. Не болса да айта бермеңдер, жеп қойған, жеп қойған. Бізге дейін жоғарыдағылар, о, баяғыда жеп қойған. Мен жерде негізі бургер болу керек еді, бірақ ол сенің қарныңда жатыр ма? Қарным аш кеткенсін, жеп қойдым. Әкелгім келтір, бірақ жеп қойдым. Саған берейін деп едім, бірақ жеп қойдым. Брат, енді өзің төлеп жеш дедім. Уже пойдем, жеп қойдың. Түлеп қойдым, түлеп қойдым. Түлеп қойдым, түлеп қойдым. Айыпқа бұйырма, тек сен мені жеп қойма. Жеп қоям, жеп қоям, жеп қоям, жеп қоям. Мүлдерде көп тұра берме, қазір сені де жеп қоям. Күніге заказ бере бересіңдер, бізге қарның ашып бара жатыр ма? Не болды, үйінде тамақ істесе, үйінде тамақ азайып бара жатыр ма? Курьерлер, айта бермеңдер, өтпейтін прикол, одан да сал жүрендерші прибор! Кетші, шигол! Жеге жоламаш, өші шигол! Бөтпейтін тамақ, ойлайтыңдарың тамақ, апарып берін тамақ! Бөтпейтін манта, үші пят штук! Бөтпейтін манта, бөтпейтін ачучук, бөтпейтін плов, бөтпейтін лағман! Сендердегі не? Не? Сен бауырым тек бір тексті қайталай бересің ау дейм. Сен бауырым бір тексті қайталай бересің ау дейм. Сен бауырым байқап тұрм бір тексті қайталай бересің ау дейм. Сен бауырым бір тексті қайталай бересің ау дейм. Мақтанасы курьерге не шара? Простан ақша болсын дейміз бишара! Аха, берген тапсырысты уақытыла келінді құтырмандар. Әй, курьерлер, келесі қумаңдар! Түсіндің бе? Түсінбесе тағы айтайын! Әй, курьерлер, келесі қумаңдар! Бол, брат, енді қумайым! Саған қарап, енді қумайым! Мені мотоциклым қайда, брат, кесең! Әт, мынаның басына перезагрузка жасау керек! Мынаның басына перезагрузка жасау керек! Мынаның басына! Өткенде заказ берді, менің әпкем құмды, заказдары наған жоқ. Оценка, бірақ жұлдыз! Сіздер дұрыстап демалыңыз, курьердің адал ниетпен алып келген тамағын адал ғып жеп алыңыз. Рахмет, рэп батл! Кет, бізде бүгін рэп батлда курьерлер және заказчиктар болды. Сонымен... Кім жеңді, сіздер анықтайтын боласыздар, сонымен заказчиктар, қошеметтеріңіз. Және курьерлер. Жаңа есік алдында толып тұрған маппеттер кімді кетсен, осыларды кетсен. Курьер кім бәрі? Бәрі курьер кім. Сонымен бүгінгі рэп батлдың жеңімпаздары курьерлер, қошеметтеріңіз. Құрмет көрімен шынымен әр мамандықтың өзінің қиындықтары бар. Сол сияқты курьерлерде бізге қандай ауа райында болмасын, қай жерге болмасын, біздің тапсырыс берген нәрсемізді әкеліп беріп жатады. Сол үшін де ол жандардың жұмысына құрметпен қарайық. Бұл МТК арнасы ұнайт шоу келесі кезескенше.